Сәлем. Елде пантеон тақырыбы тағы да талқыға түсті. Талқылауға себеп те бар. Ұлттық пантеонда жерленетіндердің тізімі шығыпты. Президент және оның отбасы, министрлер, әкімдер, қысқасы шен-шекпеннің біраз сынды жерленеді екен. Осыған орай елде біраз шу болды. Мысалы, Серік Әбікен деген қолданшы пантеонның не екенін түсіндіріп жатыр. Пантеон деген құдайлардың үйі ғой, ал біздікілер пантеонда жататын құдайлардың қызметтік тізімін шығарып қойыпты дейді. Ал Қуандық Шамақай есімді қолданшы болса, басқа елдер ұлттық бренд жасап жатса, біздікілер пантеон салып әлек деп жатыр. Айтпақшы, жел қолданшылар тіпті өлең шығарып кетті ғой. Әміржан Қосановтың өлеңін қараңыз мысалы. Оппозиция болсаң сен, пантеоннан орын жоқ дейді. Ал Абай Отар деген қолданшы, талай қазақ үйсіз жүр, ал біз өлгендерге зәулім мазар салып жатырмыз деп күйінеді. Шынымен парадокс е? Қаламқас Серикова есімді қолданшы неге ұлттық пантеонда депутаттарға орын бұйырмады деп сұрақ қойыпты. Сонда депутаттардан әкімдердің мәртебесі жоғары ма дейді ол? Ал бүгінгі шоуымызда Әміржан Қосановтың мына бір постымен аяқтасақ, шенеуніктерге арналған қарғыс енді мынадай болады екен. Пантеонда көңілсіз қал дейді. Сонымен бүгінге осы, желідегі парақшаларымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.